Әуесқой бокс олимпиада бағдарламасынан алынып тасталуы мүмкін. Бұл туралы Халықаралық олимпиада комитетінің президенті Томас Бах мәлімдеді. Оның сөзінше, мұндай шешімді қабылдауға олимпиада ойындарындағы төрешілер жұмыстарының шикілігі түрткі болған. Сонымен қатар Халықаралық олимпиада комитетінің атқарушы өкілдері IBA-ның басқармасы, қаржысы, төрешілері мен допингке қарсы күресіне көңілдері толмайтынын айтты. Сол себепті боксты Буэнос-Айресте өтетін жастар арасындағы олимпиададан және 2020 жылы Токиода өтетін олимпиада ойындарынан алып тастау туралы шешім қабылдауға толық мүмкіндік бар.